осы оңтүстік Қазақстанның пайдасына жарайтын бір қызметкерлерден болғым келеді. Нұрпейіс Халықов, 24 жаста, Оңтүстік Қазақстан облысы Түлкібас ауданының тумасы. Бойдақ, жоғарғы білімі жоқ. Анасы және кішкентай бауырымен жалдамалы пәтерде тұрады. Жанұясындағы жалғыз табыскер, әртүрлі нан өнімдерін пісіру шебері. Қазір жеке наубайхана ашуды жоспарлауда. Әр адамның өзінің пікірі болады ғой, жалпы фантазиясы болады. Сол фантазияға байланысты, о жерде технология болғанда ештеңесі жоқ. Оның су кәдімгі не кейін қосатын басқа өзіңнің фантазияңа қарай қосып, қоспалармен қосып, әртүрлі бір керемет дәм жаңағыдай нелерді шығаруға болады.